Қайырлы күн! Қарағанды өңірінің ауа райы жайында апталық ақпар айтар мен Мадина Шаяхметова. Қарағандылықтарды демалыс күндері жылы әрі желді ауа райы күтуде. Жауын шашын болуы ықтимал. Сынап бағанасы плюс 1 градусқа көтеріліп, түнде минус 7, минус 11 градус аязды болады. Сондықтан да таза ауада тынығуға қолайлы ауа райы болады. Шоқыну рәсіміне тұспас келер 19 қаңтарда синоптиктердің айтуынша аяз болмайды. Секундына 9-11 метр жылдамдықпен оңтүстіктен соғар жел бағыты оңтүстік шығысқа ауысады. Қыс ортасы болса да сіз әлі сырғанақ тебуге бармадыңыз ба? Қарағандылықтардың қысқы тынығу орындарының бірі Шахтер стадионы. Ол жерде демалыс күндері сағат 12-ден кешкі 10-ға дейін жалғасады. Ал 19 қаңтарда Сарыарқа хоккей клубы өз айдынында мықты қарсылас Югра командасын қабылдайды. Ойын тартыстары қызықты болады деп күтілуде. Ойын өтер орын Қарағанды арена мұз айдыны сағат 17:00-де. Ал енді келер апта ауа райы турасында. Болжам бойынша жыл ауа райы келер аптаның бойын аласады. Минус 1, минус 8 градус шамасында. Түнде минус 4, минус 12 градус. Аздаған жауын шашын болады. Оңтүстік батыстан соғар жел секундына 8-13 метр жылдамдықта. Күн райы қандай қабақтанса да 5-ші арна телекомпаниясы жандарыңызға жайлылық, жүректеріңізге жылулық тілейді.